Топ жарған хабарнасы жаңа маусымда көрермендеріне осындай атаумен шығатын тың жобасын ұсынады. Бұл халықаралық ән байқауы. Оған қызығушылықтың жоғары болғаны соншалық іріктеудің өзіне 600-ден астам адам қатысты. Талапқа сай деп атанылған 100 үміткер енді топ жарғанда өнер көрсетеді. Топ жарғанның теле түсірілім алдындағы соңғы дайындығы. Режиссер қатысушылардың сахнада өзін қалай ұстауын бақылап, кемшін тұстарын түзетіп жатыр. Қатысушылар 17 мен 35 жас аралығында. Біз солардың ішінен қазақстандықтарға жаңа таланттарды танытсақ, жаңа жұлдыздарды шығарсақ дейміз. Ол үшін олармен режиссерлардан бастап, хореографтар, вокал бойынша педагогтар, стилистер жұмыс жасауда. Осыны қалдырамыз, нанышеш. Адам көркі шүберек, ал тележобада бұл басты қағида. Сол үшінде барлық киім үлгісі түсірілім басталғанға дейін дайын болуы тиіс. Очень хотелось бы подчеркнуть уникальность каждого участника. Әр қатысушының киімі орындайтын әніне сәйкес келуі маңызды. Ол үлгілерді үміткерлердің суретімен бірге мынада етіп әзірлеп қойдық. Образдардың қайталанбауы да ескерілді. Билеп ән айтатын әншілер үшін соған арналған мата түрлері таңдалды. Бағдарламаның жүргізушісі Мадина Садуақасова. Жобаның әр санында 4 үміткер өнер көрсетеді. Ал келесі кезеңге оның 2-і ғана өтеді. Қазылар алқасының ішіне осы қазақ эстрадасының 3 буын өкілдері қатысады. Олар бұрын-соңды еш жерде қазылық етпеген Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева, музыкант, композитор Ренат Гайсин және осы жастардың арасында кеңінен танымал музыкант Баллер есімді рэпер жігітіміз. Сол кісілердің даусымен келесі тұрға өтеміз. Келесі тұрға өткен кезде сол жердегі қиыншылық ерекшелігі. Жаңағы өзіміздің қатарлас бірге жүрген әріптестермен бақсына асамыз. Былайша айтқанда батылға түсеміз. Бұл жерде көрермендер даусымен жеңімпаз анықталады. Топ жарғанның сахнасында жаңа жұлдыздарды көпке танытуға әзір. Қалғаны тазалық жұмыстары. Жоба жаңа маусым басталған соң әр жексенбі күні эфирге шығады. 10 көрсетілім іріктеу, ал соңғы 2 санда финалдық бәсеке көрсетіледі. Ердәулет Байдулаев, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.